Эквадор астанасы Китода мейрамханада жойқын жарылыс болып, бір бала қаза тапты, кемінде 10 адам жараланған. Зардап шеккендердің саны әлі де өсуі мүмкін. Бұл туралы жергілікті билік өкілдері хабарлады. Құрбан болған балғын 7 жас шамасында. Оқиға кешкі сағат 11 кезінде ресторанға адамдары көптеп жиналып, Рождество мерекесін тойлап жатқанда болған. Полицияның деректеріне сүйенсек, газ баллоны жарылған болуы мүмкін. Күшті дүмпуден ғимарат жермен жексен болып, жақын маңдағы 6 көлік өртеніп кетті.